АКШ президенті Дональд Трампқа құпия құжаттарды сақтауға байланысты айып тағылды. Майами соты экс-президенттің ісін келесі аптада тыңдауға мүмкін. CNN арнасының хабарлауынша экс-президент үстінен 5 бап бойынша іс қозғалды. Олардың арасында құпия құжаттарды заңсыз сақтау, тергеу жұмыстарына кедергі келтіру бар. Бұл АКШ тарихындағы федералдық прокурордың бұрынғы мемлекет басшысына тұңғыш рет айып тағылды. Саясаткердің өзі мұның бәрін мойындаудан бас тартып жоққа шығарып отыр.